Неге соңғы кездері Аринаның қасынан шықпай жүр Тимур деп алдында бір сұрақ келді да, сіз болмадыңыз. Неге шықпай жүрсіз? Мен ма? Иә. Мен емес, мен Аринаның қасынан емес, Арина менің қасымнан шықпай жүр. Мәссаған. Өзі біле ме екен оны? Сол өзі біледі. Бір ретте маған айтып еді, бір жерге барып бірдеңке алып берші деген, сонымен барып келгенмін ғой. Содан кейін жанымнан шықпай жатыр ше. Қойшы, Арина, қойшы десем де қоймайды. Не деген қыз ей ол? Қоймайды. Сіз не, ақша жинап көрдіңіз ба копилкаға? Мә, көп болды негізі андай копилкада ақша жинамаған. Бұрын мен шошқам бар еді. Барлық үйде шошқалар бар ғой, шошқа копилка. Содан жинайтын едім. Енді курица. Тауыққа жинаймыз енді. Нұрдәулет, Айданың құйған шайы қандай екен? Құйған шайы? Иә. Бағанағы ма? Иә. Жақсы ма екен? Иә. Бөлек жүрген. Сол сұрай саласың ертең. Иә, бөлек жүрген қандай екен? Бөлек жүрген? Иә. Қиын болып жатыр ма? Ұмытып кете бересіз ба? Айтсаңызшы. Түріңізге қарасам қиналып жүрген сияқты, сондай қасына барып бүйтіп қайтадан кетіп қалып ше. Алмат, Алмат, неге Әйгерімді ойыншық қылып жүрсіз? Неге ойыншық қылып? Алдына сөйтіп жазып қойыпты ғой. Мен ойыншық, иә, шаршадым деп ше. Білмеймін енді оны не үшін жазған. Ойыншық қылатын мен оны ойнадым ба? Ойнаған болып тұрсыз ғой сол. Өзінің ойы солай шығар, бірақ Жалпы неге олай жазғанын білесіз ба сіз? Бітімге келдік қой одан кейін. А, да? Иә, кішігірім өкпелен айқай шу, содан кейін бітімге келдік, нормально. Түсіндіңіз ба қатеңізді? Мен қателік жасаған жоқпын. Мәссаған, қателікті кім жасады енді? Қателікті Әйгерім жасады. Мәссаған, неге? Қалай? Ойыншық болған, ойыншық болған жоқпын. Сөйтіп салып қателік жасады ма? Мә. Ай, жассыз ғой, жассыз. Қалайсыз, Баян? Соңғы кездері эфирге көп емес па, иә? Суббота күні келе алмай қалдым. Белгілі себептер болды ма? Киімді киіп алып, есікті тұқылдатып, ой, тұқылдатып қой, есікті ашайын деп жатсам, менің мамам сыртынан жауып кетті. Мәссаған, мектептегідей ма? Тура сондай. Жоқ, негізінде мен қазір басқа жақта тұрып жатырмын да, қызыммен ше. И сол күні үйге бардым да, сосын мамалар түнде шығып кеткен ғой, таңертең мен уже Қосылайыққа жиналайын деп жатқан кезде олар есікті жауып кеткен, мен де сумкам да өзімде бар деп ойлағанмын ғой, а кілтім менің машинада қалған. Ойбу. Сосын мен келе алмай қалдым да. И ол, кстати, ол жақтан кеше қайтадан көштім, өзім үйіме көштім. Подругам бөлек кетті, мен бөлек кеттім. В общем, сондай. Сөйтіп ұйықтап қалдыңыз ба арман қарай? Ары қарай жаттым целый день. Ол кісілер кешкі сағат 8-де ма, 9-да келді. Целый день үйде қамалып отырдым. Ешқайда, негізі бір күн суббота